Ауған ел астанасындағы әуежай аймағына кіре берісте жойқын жарылыс болды. Халық көп шоғырланған жерде болған оқиғадан 4 адам қаза тапты, олардың екеуі бүлдіршін. Лаңкестік әрекеттен тағы 18 адам жарақат алды. Куәгерлердің айтуынша, бомбана көлікте отырған жанкешті іске қосқан. Соған қарағанда ол жақын маңайда жүріп бара жатқан оқ өтпейтін екі көлікті жарып жібермек болған. Бұл машиналардың ішінде кім болғаны беймәлім. Әзірге оны қандай радикалды топ ұйымдастырғаны да белгісіз. Оқиғаның себеп-салдары анықталып жатыр.